Алматыда ұлттық өнерді дәріптейтін дүкен ашылды. Тауарларын қазірдің өзінде Германия, Англия, АқШ, Лапландия, Белоруссия мемлекеттеріне тапсырыспен тасымалдап жатқан өндіруші қазақ өнерін осылайша дамытсам дейді. Облыс орталығының ортасынан ойып тұрып орын алған дүңгіршіктің ашылу салтанатында тілшіміз Мерей Байетте болып қайтты. Авторлық көрпелер дүңгіршегі ұлттық нақыштағы заттарды өндірумен қатар сатумен айналысады. Жамбыл ауданындағы айналайын балалар мен жасөспірімдер орталығының жанынан құрылған сауда орнының ерекшелігі түскен қаржыны қайырымдылыққа жұмсайтыны. Есігін айқара ашқан алғашқы күні бола тұра мұнда келушілердің қарасы қалың. Солардың бірі Жамбыл ауданы әкімінің орынбасары Үміт Қапанқызы. Ол қазақ өнерін дамытуға өз үлесін қосып жүрген кәсіпкерге қолдау көрсету үшін келген. Осындай әлеуметтік серіктестікті қолдауға аудан бойынша жәрдем беріп жатырмыз. Себебі бұл жерде аз қамтамасыз етілген отбасының балалары бар. Сондықтан осы проект сонысымен ерекше. Экологиялық таза, заттарының барлығы сапасы жоғары. Неге оны біз пайдаланбасқа? Және екінші жағынан бұл әйел азаматы өзінің ерік жігерін біз неге қолдамасқа? Дүкенде құрақ көрпе, арнайы үй үшін безендіруге арналған әшекейлер, барлығы ою-өрнек кестелерді пайдалану арқылы ұлттық нақышта жасалған. Ал арнайы түсіндірмесі бар асық ойыны, ләңгі, киізден пішілген жұмсақ ойыншықтар. Сонымен қатар құрақтар арқылы құралған құрастырмақтар да балалар ойынның ширақ жұмыс істеуіне өзінің оң әсерін тигізбек. Таңғаларлығы осының бәрін өз қолымен жасап шыққан мүмкіндігі шектеулі жандар. Қолғанат Оңғарбаева болса, бірінші топтағы көз мүгедектігі. Оның айтуынша, мұндай мекеме қоғамнан алшақ қалған жандарға көмегі көп дейді. Мүмкіндігі шектеулі жандармен бірге сау балалар бірге қосылып, осы қолөнер бұйымдарын бірге істейміз, жасаймыз. Тігеміз, қошақтар, жаңағы әртүрлі қазақи нақышта тігілген қошақтар. Көптеген қыздар жаңағы үйінде, мүмкіндігі шектеулі қыздар үйінде отырып қалады. Ештеңе істемей, ешқайда шықпайды, қоғаммен араласпайды. Сол жандарға үлкен көмек. Дүкен иесінің айтуынша, мұнда аталған тауарлардан бөлек қыз келіншектерге арналған той көйлектерде кең көлемде бар. Кәсібін кеңейтуді көздеген кәсіпкер алдағы уақытта да мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтуды одан әрі жалғастырсам дейді. Мерей Байет, Серік Тәжібаев, 77 News.